Жас талапкер, сен әдебиет әлеміне қанат қаққың келе ме? Біз сіздерді Жанайдар Мусин атындағы Көкшетау жоғары қазақ педагогикалық колледжі филология бөлімінің студенті болуға шақырамыз. Факультет 9 сынып негізінде қазақ тілі мен әдебиеті мұғалімі біліктілігі бойынша мамандар дайындайды. Оқу мерзімі 3 жыл 10 ай. Сонымен қатар 11 сынып негізінде қазақ тілі мен әдебиетін оқытудың педагогикасы мен әдістемесі қолданбалы бакалавры біліктілігі бойынша талапкерлерді оқуға қабылдайды. Оқу мерзімі 2 жыл 10 ай. Оқу орнында тіл білімінің және әдебиеттанудың өзекті мәселелерін игеруде ең жаңа материалдық техникалық базасы бар ақылды аудиториялар мен Ахмет Байтұрсынұлы атындағы лингва ресурстық орталық жұмыс жасайды. Факультеттің негізгі миссиясы – жаңаша ойлайтын, жаңа тұрпатты филолог мұғалімдерді қалыптастыру. Біз филология факультетіне тіл біліміне бейімі бар, әдеби шығармашылыққа жаны құштар, ғылыми ізденіске ынтасы зор, талапты да талантты жасампаз жастардың келуін асыға күтеміз. Болашағыңды бізден баста.